саламатсыздар ма 7-ші сынып оқушылары? Бүгінгі жаңа сабақ 31-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы сүйіспеншілік жолындағы өмір. Сабақтың құндылығы сүйіспеншілік, қасиеттері шынайылық, жанашырлық, адамдарға риясыз қызмет ету. Сабақтың мақсаты оқушыларға сүйіспеншілікпен өмір сүрудің мәнін түсіндіре отырып, сүйіспеншілік құндылығының мәнін ашу. Ал сабағымызды бастамас бұрын балалар 5 тый ережесін есімізге түсіріп алайық. Тәртіп, тазалық, талап, тыныштық, татулық. Осы ережені ұстана отырып, сабағымызды одан әрі жалғастырайық. Сабағымызды жақсы көңіл күймен бастайық, балалар. Ыңғайланып отырыңыздар. Денелеріңізді түзу ұстаңыздар. Аяқ-қолдарыңызды айқастырмаңыз. Қолыңызды тізеге немесе үстел үстіне қоюға болады. Көздеріңізді жұмуларыңызды өтінемін. Елестетіп көріңіз, күн нұры сіздің төбеңізден өтіп, кеудеңізге қарай бойлап барады. Кеудеңіздің орта тұсында гүл түйнегі орналасқан. Гүлдің түйнегі нұрдан баяу ашылып келеді. Балғын, таза, әсем гүл сіздің әр ойыңызды, әр сезіміңізді, эмоцияңыздағы тілек қалауыңызды шайып, жүрегіңіздің қауызын ашты. Нұр сәулесі сіздің бойыңызға ақырын тарай бастаған елестетіңіз. Ол біртіндеп күшейе түсуде. Оймен осы нұрды қолдарыңызға түсіріңіз. Сіздің қолдарыңыз нұрға бөленіп, сәуле шашуда. Қолымыз тек жақсы, тек ізгі істерді істейді және барша адамдарға көмектеседі. Нұр аяқтарымызға тарай бастады. Аяқтарымыз нұр сәулесін шашуда. Олар сізді тек жақсылық жасау үшін жақсы жерлерге алып барады. Олар нұр мен махаббат құралына айналды. Одан әрі нұр сіздің аузыңызға, тіліңізге тарай бастады. Тіліңіз тек шындықты және жақсы ізгі сөздер айтады. Нұрды құлағыңызға бағыттаңыз. Құлағыңыз тек жақсы сөз бен әсем әуенді ғана естиді. Нұр көзімізге де жетті. Көзіміз тек жақсыға қарап, бәрінен жақсылықты ғана көреді. Сіздің басыңыз түгелдей нұрға бөленіп, басыңызға тек ізгі, сәулелі ой келді. Нұр бірте-бірте қарқындап шорлана бастады. Сіздің денеңізден шығып, жан-жағыңызға сәуле шаша бастады. Осы нұрды туыстарымызға, мұғалімдерімізге, достарымызға, таныстарымызға бағыттаңыз. Нұрды уақытша түсініспей, ренжісіп жүрген адамдарға да бағыттаңыз. Олардың да жүрегі нұрға толсын. Осы нұр бүкіл әлемге, барлық адамдарға, жан-жануарларға, өсімдіктерге, тірі жанға таралсын. Ғаламның барлық түкпір-түкпіріне нұр бағыттаңыз. Ойша былай деп айтыңыз: мен нұрмын, нұр менің ішімде, мен нұрмын. Осындай нұр мен махаббат тыныштық күйінде отыра тұрыңыз. Жаймен көзіңізді ашуға болады. Енді балалар, сабағымыздың тақырыбын ашып алу үшін дәйек сөзге мән берейік. Сүйіспеншілік баға жетпес сый. Біз оны қанша сыйға тартсақ та, өзімізде таусылып қалмайды. Лев Николаевич Толстой. Лев Николаевич Толстой орыс әдебиетінің әлемге аты шыққан жазушы, ағартушы, публицист. Енді осы дәйек сөзге бірнеше сұрақтар қояйын. Сүйіспеншілік дегеніміз не? Дәйек сөзден қандай ой түйдіңіз? Сүйіспеншілік ұлы махаббат бұл әлемнің адамға берері орасан зор. Өйткені осы сезім арқылы адамзаттың бір-біріне деген құрмет артады. Олардың жан дүниелері мейірімдікке толып, үлкен істер істеуге шабыт алады. Сабағымыздың келесі бөлімінде мұғалім сыйы видеоролик. Осыны тамашалайық. Ертеде егіншілікпен айналысатын Мәди мен Мейір деген екі бауыр өмір сүріпті. Үлкені Мәди үйленген, балалы шағалы болса, кішісі Мейір бойдағы екен. Алайда олар соған қарамастан жыл сайынғы егін өнімін өзара тең бөлісіп отырады екен. Күндердің бір күнінде Мейір: мен осы не істеп жүрмін? Ағам болса жанұялы, балалар көп,
Ал мен жалғызбын. Ішіп жемме көп кетпейді. Онымен өнімді бұлайша тең бөліп жүргенім еш әділдікке жатпайды ғой деп, сол түні қамбасынан бір қап дән әкеліп, ағасының қоймасына білдірмей төгіп кетеді. Осы әдет бірнеше күнге жалғасады. Осы күндері Мәди де інісінің жайын уайымдап ойға кетеді. Мен осы не істеп жүрмін? Менің сүйеу болар әйеліммен жәрдемдесетін балаларым бар. Алымым жалғыз. Оған болашағын реттеп жағдайын жасау үшін көбірек өнім керек емес пе деп, ол да әр түні білдірмей інісінің қамбасына бір қап дәннен таси бастайды. Осы сарынмен арада біраз уақыт өтеді. Алайда екеуі де қанша күн өтсе де өз қоймаларындағы дәннің ортaya қоймайтынын байқайды. Сол күні түнде екеуі де өз қамбаларын тексеруге шыққанда кенеттен бір-біріне жолығып қалады. Жағдайды бірден түсінген олар қолдарындағы қаптарын тастай салып, көздеріне жас алған күйі құшақтаса кетеді. Кеңпейілдік деген бұл өмірде хош иісті әтірдің ыдысы секілді болу. Ол ішіндегісінің барлығын өзгелерге сыйлап, босап қалған күйде де жағымды иісінен ажырамай тұрады. Мінекей балалар, бұл видеороликтен бауырлардың бір-біріне деген сүйіспеншілігін көрдік. Енді осы видеороликке бірнеше сұрақ қояйын. Екі бауыр арасында қандай қарым-қатынас бар? Сүйіспеншілік адам өмірінің негізі бола ала ма? Ал сендер осындай жағдайда не істер едіңдер? Сабағымыздың келесі бөлімінде шығармашылық жұмыс, отбасындағы, дастархан басындағы әдеп туралы эссе жазу балалар. Келесі айдарда топпен ән айту, аяулы ана Қарақат Айбелдина. Қызыңды, алыстан нұр жүзіңді, танимын жаулығыңнан желбіреген. Құлыным сағындым деп, жүрсің ау жаның жүдеп, айналдым жүрегіңнен елжіреген. Барын берген, ақ сүтін нәрін берген, бақыттың бәрін берген, аяулы анам, үлгі ғой адалдығың, қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығың, аяулы анам. Шаттанып қуансам да, жабырқап мұңайсам да, жағдайын сен түсіндің жан күйімнің. Болса да өз отбасым, отаным ошақ қасым, мен сенің бесіктегі әлдиіңмін. Ал енді балалар, бүгінгі сабақтан игерген жақсы қасиеттерімізді есімізге түсіріп, жүрегімізде сақтайық. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңдар.